Басында енді кішкене қиын болды. Бір жылдай кішкене табыс алып келмеді. Негізі кеншегім мұғалім. Бізді оқымаған, бірақ бизнес бастауда оқыған екен, сертификаты бар екен деп айтып қалды да. Барлық бала мысалы тек оң жағымен ойлайтын болса, ол екі жақтан ойлайтын адамдар болады да. Олар кішкене ерекше адамдар болады, негізі менталды арифметиканы үйренген балалар. Мен аты-жөнім Әзімбек Есіркепов, оқу орталығының директоры боламын. Осы оқу орталығын ашқан кезде магистратурада оқып жүредім. Магистратурада оқып жүргендегі стипендияма бастаған болатын. Ол кезде қанша стипендия? 49 мың теңге стипендия болатын. Соны жинап бастадық негізі басында. Негізі кеншегім мұғалім. Тегім мұғалім болған менде. Сол арқылы бастадым. Сосын тағы тәжірибелі мұғалімдер болды, көмектесеміз деген. Университетте ол кезде оқып жүретін, университетте магистратурада оқып жүретін. Сол мұғалімдерге сене отырып бастаған. Мен өзім негізі 2 жыл бір оқу орталықта оқығам, ағылшын тілін. 2 жылдай оқыдым, бірақ кішкене қанағаттанбадым. Оқудың сапасына оқудың. Енді 5-6 айда берілетін білімді маған 2 жылда берді да. Сол жағы кішкене маған қанағаттандырмады и ары қарай өзімде сондай идея туындады. Неге соны жылдам әрі сапалы түрде халыққа жеткізуге болмасқа деген ойда 2014 жылы сондай ой болған. Ол 2014 жылдың басында. Оған оқулық дайындай бастадық. Оқулық дайындап, мамандармен ақылдасып, бағдарламасын, курстың нені қамту керек, нені қамтылмау керек. Көп жерде қажет емес ақпараттарды айтылады да. Соған қажет емес ақпараттар көп айтылғаннан кейін қысқа әрі нұсқа түсінікті түрде ұйымдастыру керек болды бізге. Солай оқулық дайындап алдымен. Оны тексеруден өткіздік. Адамдарға, тәжірибелі мамандарға, мен өзім ол кезде университетте магистратурада оқып жүретін. Тәжірибелі мамандарға ұсындым, осындай бағдарламам бар деп. Олар маған айтты, болады, өздері реттейтін жерлерін, дұрыстайтын жерлерін кішкене дұрыстады, ол жағын барлығын оқулықты кішкене көмектесті солай маған. И жаймен оқулық ретке келгеннен кейін енді офисқа көштік. Қалай офисті аламыз? Сол сұрақтармен айналыса бастадым. Басында енді кішкене қиын болды. 2014 жылы ашылғанымен бір жылдай кішкене табыс алып келмеді негізі. Өзім басқа жұмыста жұмыс істеймін и айлық алам. Ол айлықты мұғалімдерге берем. Солай жүрдік енді. Бір жылдай. Басында үйдегілер әке-шешем қолдады. Ашқан дұрыс, кәсіппен айналысқан дұрыс деп қолдады, бірақ кейіннен 5-6 айдан кейін енді табыс жоқ қой. Табыс жоқ болғаннан кейін табыс та жоқ, не ары емес, не бері емес. Не ана жұмысын дұрыс жүрмейді, не мына жақта оқу орталығындағы жұмысын дұрыс жүрмей жатыр. Сол кезде жауап тастайды деп айтқан маған. Қажет емес бұндай бұл айналыспай қой деп айтқан, бірақ сонда да қайтпадым. 2015 жылға дейін жүрдік солай енді. 15 жылдың соңына дейін даже. Соңына дейін жүрдік, әртүрлі немен, қиыншылықтармен. Бір офисім тұрақты жұмыс істеп тұрады, екінші офисті ашам, жабылып қалады. Енді дұрыс жүргізе алмаймыз, дұрыс. Мұғалімдер дұрыс болмай қалады кейде. Солай жүрдім. 2019-дың 18-дің соңына дейін, бизнес бастауға келгенге дейін ғой. Бизнес бастауға келгенге дейін солай жүрдім. Бизнес бастауға келген кезде екінші офисім тұрақтады ғой.
ол да бір жетістік деп ойлаймын. 2018 жылы бір жыл бұрын екен. Тамыз айында Атамекен кәсіпкерлер палатасына барам. Кредит алайын дедім. Маған ақша керек болды. Бір кәсіп бастағым келді, кредит алайын дедім. Сол кезде маған олар былай сұрақ қойды. Жалпы оқығансың ба деді. Бізде Атамекеннің өзінің курстары бар. 2 күндік, апталық сияқты курстары бар да. Не сен осы жерде оқуың керексің деді. Немесе бір жерде оқыған сертификатың болу керек деді. Жалпы маркетинг жөнінде сен білімің болу керек деп айтты маған. Ол кезде түсінбедім мен, қандай ол жерде айтып жатыр, қандай оқу туралы ол мүлде бизнес бастауды сол кезде естімеген екенмін даже. Мүлде көрмеген екенмін оны, білмеймін. 2-3 рет барам ғой, бір күн барам, дұрыс өтпейді, екінші күн барам, тоже болмайды. Солай жүрдік. И бір күні барсам, бір жігіт кредит алып жатыр екен да. Сол жерде кредит па, грант па, бір ақша алып жатыр. Әжептәуір ақша. И сол жерде телефонмен біреу сұрап жатыр. Атамекендегі менеджер өзінің бастығынан сұрап жатыр да. Бізде осындай жақсы идея бар. Мына бізде оқымаған, бірақ бизнес бастауда оқыған екен, сертификаты бар екен деп айтып қалды да. Сол кезде бизнес бастау деген енді құлағыма былай естілді да. Кейін интернеттен іздеп көрдім. Бизнес бастау деген жалпы не ол деп. Кейін сол менеджерден қайтадан сұрадым. Мен егер бұл жерде оқымай, бизнес бастауда оқып келсем, маған сондай не бересіздер ме? Кредит алу жөнінде бір көмек бересіздер ме? Грант па, сондай бір идеямен келсем десем. Ол айтты, болады деді. Болады. Маркетинг жөнінде оқыған болсаңыз болды. Жалпы бизнесті жүргізуге өзіңізде жаңағындай алдыңызда картина болса болды деді да. Солай кейін зерттей бастадым. 28-ге жазылам дедім, ол кезде кешіп қалыппын. 29-ші ағымға жазылам дедім, тағы бір күн ба 2 күн қалған кезде білгем. Кішкене кешіп қалғам, сабақ бастап кеткен. Солай 30-ші ағымға солай жазылып қалдым да. Кредитпен бастаймын деген, ақша керек деген кредитпен бастаймын деген ой келген. Сөйтсек ол кредит емес, жалпы ақшасыз да бастауға болады екен. Құрметті көрермен, мен 4 жылдан бері көптеген кәсіпті талқыға салып, ақ-қарасын ажыратып бердім. Сол талқылардың әсерінен көптеген кәсіпкер өзін банкроттықтан сақтап қалды. Біраз кәсіпкер өз кәсібін жаңа бір деңгейге шығарып табысын еселеді. Енді біз барлық осы күнге дейін жасалынған кәсіптік талқыларды сіздердің назарларыңызға ұсынатын боламыз. Мен бизнес талқы каналы арқылы 30 жылдық кәсіптік тәжірибемен бөлісетін боламын. Сондықтан каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Бизнес талқы каналына төменгі сілтеме арқылы өте аласыз. Бірінші бастағанда біз тек ағылшын тілін үйретеміз. Тек қана ағылшын тілі 4-ші сыныптарға немесе 6-ші, 7-ші сыныптарға тек бастауыш сыныпта ағылшын тілі бойынша үйреттік. Ондай күрделі жоғары деңгейді ол кезде бастамадық. Кейіннен мұғалімдерді оқыттық өзіміз. Былай оқыту арқылы білім деңгейін асыра жоғарылату арқылы кейін жоғары деңгейдегі ағылшын тілінің курстарын қостық. Қасына кейін сұранысқа қарай орыс тілін қосып отырдық. Математикадан мұғалімдер тауып, математикадан қостық. 1-2 жылдан кейін менталды арифметиканы қостық. Менталды арифметика енді керемет қой негізі. Барлық бала мысалы тек оң жағымен ойлайтын болса, ол екі жақтан ойлайтын адамдар болады. Олар кішкене ерекше адамдар болады негізі менталды арифметиканы үйренген балалар. Қазір таңда енді үлкен оқу орталық болып кетті. Бұл жерде мектепке дейінгі дайындықта бар. 1-ші сыныпқа мысалы кез келген ата-ананың баласы 1-ші сыныпқа баратын болса, ол баланы біз 1 айда дайындап беріп жатырмыз мектепке. Жылдамдатылған интенсивті курс дейді. Жылдамдатып оқыту арқылы балаларды 1-ші қыркүйекке дайындап жатырмыз. Енді бұл жерде көп қой, әр пәннің өзінің мысалы қайсақ болады, ағылшын тілінің ол тәжірибесі басқаша болу керек, IELTS болу керек мысалы. Екінші нелерде
басқа пәндерде мысалы балдармен жұмыс жасайтын пәндер ол жерде 10 жыл стажы бар, 15 жыл стажы бар мұғалімдерді аламыз ол кезде. 25 жыл, 30 жыл стажы бар мұғалімдерді алып жатырмыз да, тәжірибесі бар. Әр пәннің, әр мысалы мұғалімді қабылдап жатқан кезде оған жеке подходпен, жеке сұрақтар арқылы қабылдап аламыз оны. Басты талап жауапкершілікті өзіне ала білу. Бізде нәтиже шығарған мұғалім ғана айлық алады, былайша айтқанда. Бала сабаққа келеді, қабылдаймыз, алдымен білім деңгейін тексереміз. Ол баланың оқушының білім деңгейін тексеріп, нені біледі, нені білмейді, ол соған қарай қалай подход жасау керек, қалай ол баламен жұмыс жасау керек, соны алдымен үйретеміз. Сабақ басталған кезде ата-аналарға міндетті түрде ескертіледі. Бала үйде үй жұмысын орындауы міндетті. Үй жұмысын міндетті орындау керек. Бірақ кері байланыс болу керек та. Ол тек осында келіп оқып жүрсе, үйде оқымайтын болса, кішкене нәтиже шығару қиын болды, ұзап кетеді. Курстың бағдарламасы уақыт ұзарып кетеді. Соған біз ата-аналармен тікелей жұмыс жасаймыз. Қабылдап жатыр ма? Әр сабақтан кейін, мысалы, ата-аналар келіп алып кететін балдар болады. Қабылдап жатыр ма? Қабылдамай жатса, үйде не істеп жатыр мысалы да, сол үйде үй жұмысын орындап жатыр ма, сол жағын қадағалап отырамыз. Олардың барлығын орындағандар да нәтиже міндетті түрде шығады. Енді орындамайтын жағдайлар болады. Кейде ата-аналар болады. Баламды оқыттым дейді, мысалы, баламды оқыттым, баламды бір ай бердім, нәтиже шықпай қалды деген болады. Ол кез келген оқу орталықта ондай нәрсе болады. Олармен қайттан келесі айды мұғалімге түсіндіреміз. Мұғалім оны тегін оқытады. Бірақ кері байланыс алып отырамыз. Ол кезде уже контроль, бақылау күшті болады. Ата-анадан алып жатыр ма, білім алып жатыр ма, сұрап жатыр ма, үй жұмысын орындап келіп жатыр ма, осындай. Яғни нәтиже енді бір-екі ата-ана болған шығар осы уақытқа дейін. Нәтиже шықпай қалды деп біз қосымша сабақтар қойып береміз оларға. Нәтиже шықпай қалған балаларда. Негізінен нәтиже шығады. Шықпағандарына солай жұмыс жасаймыз, кері байланыс. Былайша айтқанда нәтиже шығармай жібермейміз. Қазіргі таңда бізде 5 жастан басталады. Менталды арифметикаға 5 жастан, 6 жастан бірінші сыныпқа дайындайтындар 6 жастан басталады. Ең үлкендері енді жұмыс басты кісілер ғой негізі. Бір фирманың, бір компанияның бухгалтерлері ағылшын тілін оқитын болып келеді көбінесе. Сондай сұрақтармен келеді. 35-40-тағы кісілерді оқып жүр ғой. Ағылшын тіліне үйренем деген адамға шектеу жоқ оған. Бағалар өзгеріп отырады негізі. Ол тұрақты баға емес. 8.000, 9.000, 10.000 сол жобаларында. Ары қарай 15.000 кете береді. Ол негізінен жаз айларында басқа баға болады. Өйткені біз жаз айларында уақытын кішкене көбірек оқытамыз. Уақыт жағынан. Мысалы күнде 5 күн келетін сияқты да, мысалы күнде 5 күн келеді. Ал мектеп уақытысында олар, мысалы мектеп оқушылары ертең қыркүйектен бастап олар басқа да кружоктарға, басқа да үйірмелерге қатысады да, аптасына 3-ақ рет келетін болды. Ол кезде бағалар сол жаңа мектепке байланысты өзгеріп отырады. Мектептегі демалысқа байланысты бағалар өзгеріп отыратын болады. Негізінен Ресейдің оқу орталықтарын, Ресейдің нелеріне қарап отырамын негізінен. Ол жақтағы методиканы осында алып келуге. Біз алдымен оқулық жағынан ерекшелендік. Өзіміз оқулық шығардық. Оқулықтар өзіміздің осы оқу орталығы артынан Алматыдан тапсырыс бердік. Осында Астанадан да алған кездеріміз болды тапсырыспен. Франшиза дейді ғой, франшиза арқылы алған кездер болды. Сол арқылы ерекшелендік. Сосын екінші баға жағынан тоже ерекшелендік. Баға жағынан да кішкене ерекшеленудің жолы да сол ғой негізі. Бағаны сәл төмендеу қойсаңыз, немесе қосымша сабақта көбірек қосып беретін болсаңыз, ол уже тоже ерекшелікке, ол да ерекшелікке жатады. Ол кітапты осы оқу орталықтары уже осы уақытқа дейін жүріп жүрген оқу орталықтар бар ғой, мысалы 15 жылдан бері жұмыс жасап жүрген Астанада мысалы оқу орталықтары бар да.
соларға шығып, соларға бізде осындай бағдарлама. Енді ол жақтың менталитеті басқа, мысалы Астананың менталитеті басқа, Шымкенттің менталитеті басқа. Ол жақта адамдардың барлығы орыс тілді болып келеді. Ол жақта оқулықтың барлығы орыс тіліндегі оқулықтар да. То есть кез келген кітабы, кез келген оқулығы орыс тілінде шығады олар. Қазақ тілінде аз болып тұр кішкене. Ал біздің керісінше, бізде қазақ тіліндегі балдарға, яғни біздің аудиториямыз қазақ аудитория, соған арнап біз өзіміз мысалы айтамыз, осындай ұсынысымыз бар. Осы аудиторияға өзіміздің бағдарламамызды ұсынғымыз келеді, оқулықтарымызды осылай шығарсақ деп, арнайы іссапармен өзім барам, мамандарды жібереміз. Солай тәжірибе алмасу арқылы солай кітап шығарып жатырмыз негізі. Орыс тілінен шығардық біз, орыс тілінен жаңағындай 2 айлық, 3 айлық курста, сосын ағылшын тілінен шығардық оқулықтар. Олар негізі курста ғана жүретін бағдарлама, ол біздің ғана бағдарламамызда. Ол басқа нелерге сатылымда жоқ. Ол сатылымға, ол қажет емес деп ойлаймын негізі. Ол өйткені біз ғана білеміз методиканы. Біз ғана білеміз, кітапта жазылған басқа нәрсе, біздің өтетін тақырып, біздің өтетін методика ол басқа. Ана кітапты алып, оқып кете алмайды да адамдар. Ал бірақ курсқа келген кезде бағдарламамен нені үйден сәйкестендіре аламыз. Сосын менталды арифметикадан алдық, франшизасын тоже Астанадағы мамандардан алдық. Математикадан кішігірім тест кітапшалары 5-6 сыныптарға тоже бердік. Көп енді ол, мен енді есімде жоқ көп, осынша жылда көп болды енді. 2015-те шығарғандар бар, 16, 17, 18, әр жыл сайын жаңадан бір оқулықтар жаңалып тұрады негізі. Реклама жабыстырдық қой. Ол кезде енді ешкім білмейді ол бізде. Көп адамға көрсету керек деген Ахметбек ағайдың несі бар ғой, формуласы бар ғой. Көп адам көрсе, көп адам хабарласады деген сияқты. Жарнама керек қой негізі. Жарнама бір 10% салынып отырады негізі. Табыстың мысалы кез келген бизнесте біз енді бала санымен есептейік бұл жерде. Бала санымен есептесек, бұл офисте қазір 250-300-ге жуық бала саны оқиды. Ал екінші жақта тоже бір 200-ге жуық бала оқиды. Миллион болып қалатын шығар. Мен ол жерде просто бала саны болғанда бағалар да әртүрлі да. Нақты білмейсіз да ол жағын ше. Алдымен зерттеп көру керек. Сол районда өзі ашайын деп жатқан жаңағындай өзінің ауданында, мекен-жайда ол жерде қанша курс бар. Алдымен соны зерттеу керек деп ойлаймын. Сосын ол бір ма, соның санына қарай ол жерде қанша курс бар. Екіншісі ол ерекшелік керек. Мысалы 10 курс болса, сол қалада немесе ауданда 10 курс болатын болса, оларда жоқ нәрсені ұсыну керек. Оларда жоқ бағаны ұсыну керек, немесе оларда жоқ, олар айтпайтын білімді, олар айтпайтын бермейтін білімді сондай бір ұсыну керек. Соған сенімді болған жағдайда ойланбай бастауға болады. Тағы да айтады кеңесім, негізі алдымен бастау қиын ғой негізі. Бірдеңені, бір кәсіпті, бір бизнесті алдымен бастау қиын. Өте қиын негізі. Бастайтын кезде өте төзімді болу керек деп ойлаймын. Ұйықтамай жұмыс жасайтын кездері болады. Ол кезден барлығын өзі жасайды ғой, мысалы. Алдымен жүйеленгеннен кейін оңай болады. Барлық процесс бойынша кете береді да. Әркім өзінің міндетін алып алған, сол бойынша жұмыс жасай береді. Ал жүйеленбей тұрған кезде барлығын өзі жасайды кәсіпкер деген. Клиентті де өзі табады, клиентпен де өзі сөйлеседі, мысалы. Өзі сабақ береді, мысалы да. Ол жағы да бар. Оның барлығына дайын болу керек та, былайша айтқанда. Дайын болу керек. Былайша айтқанда ұйқыны ұмыту керек. 3-4 сағат ұйықтайтын болады деп ойлаймын. Басқа кезде жұмыс жасайтын болады.